Достар, 1996 жыл қыс мезгілі. Сағыз ауылы, Бейсенов Талғаттың үйі. Ей, болыңдар шеш, не үйден шықпайсыңдар? Айттым ғой сендерге қар тазала дедім, үйде киізді шығар дедім қарға. Ой, не айқара емесің, әке. Айттым ғой қарға жай деп мынаның бәрін. Не айқалай бересің, үйде Сега ойнап өтеді ғой күшті болып. Не ойнап отырып? Сега. Сега, Сега. Күшті ана Mortal Kombat дейтін ойын бар ішінде. Джойстикте дыны басып жіберіп қаласың ғой, Лукен дейтін бар. Тебеді күшті. Күшті деген. Қаяқтың Сегасы, мен сендерге айттым ғой, ауланың қарын ашыңдар деп. Ой, қойшы әке, ауланың қарын құдыққа дейін ашып қойдық қой, адам жүретін жер жарамай ма, болды емес пе? Осы сендерге қар ашып десем, не құдыққа дейін ашып қоясыңдар тек? Ой, қойшы әке, ертең бәрі еріп кетпей ме анау дейтін. Далаға шығарып қойыңдар, ішке тұрып бәрі еріп кететін ғой. Онда бүйтіңдер, ағаштан қайық жасап қойыңдар. Ой, қойшы, неге ол неге? Ертең еріп кетсе, аулада қайықпен жүреміз ғой. Айқалай емес адам. Тұрашы, мындайшы, сен не қақаған қысса мынау не? Қысқа жең киіп алғансың. Летний ғой. Қайда алдың мынаны? Қой кекеден алғансың ғой. Қыздар бір сырымыз бір арманым. Қыздар сұлу неліктен біле алмадым. Әке, мына қара. Мә, мына жерге сап-сары қар жауыпты ғой. Еще жүрек болып тұр. Кет бар, жұмыстарын жасаңдар. Зиылдың капотын алыңдар. Көршіден зиылдың капотын алыңдар да бүкіл қар шығарыңдар. Әке, шаруа болып тұр. Мына тіл шығайын деп тұр. Жапшы аузыңды. Не шаруа? Қыз алып келдім, үйленем. Қалай үйленем, біз дейтін? Кілең ағаларың сұрған жоқ болса мына жақта. Қайдағы үйленем? Бірінші ағалары үйлену керек бірінші. Еще біздің жасымыз келіп тұр, қара. Көке, сен жасың келіп, күтіп, сен келмегенсің ары қарай бас. Уже 4 қатын алатын уақыттарың болды ғой. Сен 45-тесің. Анау 43-те, мынау 40-қа толды, анау күні кеше мүшел жас 37-ге толды. Әлі күнге дейін үйде сек ойнап жүрсіңдер. Сосын дымен емес, ал Лукең сынып атып тұр жіберіп қалсаң тебеді. Дыны басып тұр, жіберіп қалса, жек жерді ұрады. Мопсайын өтпен талдырып тастайын ба бәріңді? Қыз әке, жалпы енді екеуің сүйіп қосылдыңдар ма? Иә, иә. Бәсе елінде жатып кетті ғой. Жалпы енді білмеймін, мынаны қалай сындырып алып үшін? Сынбайтын қыз жоқ, сындыра алмайтын жігіт бар. Екеуің кәдімгі Mortal Kombat'тың ішінде жүрсіңдер, бар, кет. Мына қазір қуғыншы келеді, қонақасы беруіміз керек, бар. Қояқ беріңдер, екеуің бар ғой. Жалпы танысайық енді. Қызым, атың кім? Жалғас. Баланың аты прикинь. Не үшін Жалғас? Маған дейін 7 қыз болған ғой, менен кейін бала болсын деп Жалғас деп қойған. Дұрыс қой, дұрыс қой, біздің үйде кілең бала болсын, мына ары қарай қыз болсын деп Ақкүміс деп қойған мынаның атын. Екеуі бір-бірін күшті тапқан кәдімгідей. Жалпы енді саған мынау алып қашар кезде бір қорқытып, үркітіп, бір қинап алып кеткен жоқ па? Жоқ, жоқ. Мынаның қай жеріне қызығып үшін бір түр десең, түр жоқ мынада. Бір бай десең, алып баратқан байлық жоқ, қай жеріне қызығып үшін? Қазір қаланың балдары бәрі алдайды. Бұның бір адалдық қасиеті бар. Қасиет шығар, бәсе басқа тым жоқ қой мынада. Сол айтамын да, қасиеттен басқа зиятқа қызады маған адам. Адалдық қасиетті кез келген адамға бере бермейді ғой. Кет, кет, менің балам емессің, ей! Менің балам емессің! Адалдық қасиет деп қояды адам. Не анау аяғыңа не? Қуасың ба сен костюм шалбармен Адидас киіп алған не? Ауыл десе өзі кетеді, кәдімгі натуре ауылсың бар ғой. Сығылайын ба кәдімгідей? Е, есіңде болсын, костюм шалбармен кәдімгі Адидас дейтін носки кимейді спортивный. Бар шешеңе ана келінді таныстыр, сосын өзің тездетіп жоқ, қой соямыз мына жерде. А, қой қайда? Қойды алып келіңдерші бері қарай. Ей, байқа, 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 ей, байқа. Ей, ей, теппе қойды. Теппе, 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 ұрма, ұрма, ұрма. X, X, A, Z, B, Ей! Е, бар ғой. Сегамен жағыңнан салам бар ғой, сенің бар ғой. Неге секіріп жүрсің үстіне? Зато жақсы, кешке мантыға бірден фарш болады. Мына сойыңдар. Ей, үлкен сен ғой. Сой, мына бәйтөбет сен ғой, сой. Қой, мен соймаймын мынаны дейтін. Неге? Мен қой жылы туылған, болмайды маған. Е, сен соясың ба? Мен ана қылш-қылш қылып бүлдіріп кәм осы. Сен ба сояды? Мен солақаймын, соямын. Кілең, не сойшы сен? Мен соя алмаймын. Неге? Мен қасапшы Нұрболатқа айтып қойдым ғой, келіп сояды сол. А, соя ма ол? Бауыздап тұрып сояды. Қарындарыңды ашымайсыңдар ма? Шаруақтың іші қар-қар болып отыр ғой. Бір сырымыз, бір арманым. Қыздар сұлу неліктен біле алмадым. Бота көздер биге шық мен жыр арманым. Бота көз күнім. Мынау не? Қарын ашымайсыңдар ма? Үйіңде 5 бала бар, біреуі қар ашымай ма? Не мынау? Мына аяқтың бәрі қар-қар. Осы әңгімесі көп бар ғой. 39, 41, 42. Соң, соң, соң. Өсе, жақтарыңды ашып кәм, ассалаумағалейкум деп айтсаңдаршы. Уағалейкум ассалам деп айтайық. Өсе, өсе, өсе деймін бе? Өсе, өсе, өсе. Балдарына тәрбие бермейсің. Құрсын, үйреніп қалған ғой. Көрші, былай, тездетіп қуғыншы келеді. Мына малды сойып берші тездетіп. Балам үйленейін деп жатыр, аяқ асты әйел әкеліп қойды. Қой әкеліп тұр ма? О, қайрекен шешім. Бауыздап, бауыздап сойып берсең болды. Дайын тұр тек, как раз бауыздалып тек сойсаңыз болды осы. Бәрі нормально, ештеңе керек емес қой да. Тазик керек қой. Тазик, тазик алып Тездетші, тездетші, бош, бош, бош. Пышағым тап кетеді ма неден? Пышақ, пышақ, бәрін. Пышақ, бәрі. Пышақ, бәрі. Тазик, тазик әкел. Шампунь қайда? Шампунь бар. Давай, давай. Нормально? Болды, да? Орамал қайда? Орамал алып кел. Жуынып алып сою керек та, мал сойғасын таза отырып сою керек. Кешке бір баратын жерлерім бар. Ей. Ей. Тоқта, мен туып тастайын қазір. Балдарың қызық осы сенің бар ғой. Пышақ қайда? Тездетші, тездетші. Ана, ұста. Ұстап тұр, ұста, ұста. Ұста, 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 пышақ. Мен өзім айтып тұрмын да, ірі. Соя алмайды, құрсын ол. Іріш, іріш. Тілдейді, тіл. Мынау не алған адамсың? Не істеп жүрсің? Ұсташы. Сой, ірі. Құрсын, алшы, өзі келіп қалды қуғыншылар. Өп үлкен балдар, міне бір қара. Қара қалай сояды, міне. Қайрекен. Жігінен ашасың бірінші. Кәдімгі мал сойған бар. Мықты екен, Қосма, анау жейтін ғой. А, жейтін бе анау? Қыздар бір сырымыз, бір арманым. Қыздар сұлу неліктен біле алмадым. Пышақ қалып тұр, мына жерін шеміршегін алып тастайды міне, қараңдар, ей. Қараңдар, ей, бәйтөбеттер. Мына мына жерін шеміршегін аласың, міне. Ал қайсының қатының әдемі болсын? Мен Мынау қазір жабысса, қатындарың әдемі болады деген сөз, жабысса алса. Үлкен, үлкен. Үлкен. Сенікі ма? Үлкен, давай. Сенікі ма? Кеттік, көрейік. Қара, әдемі бар. Қатты лақшыш, қатты лақшыш, аға, қатты жабысып тұршы. Сен кіммен жүріп отырсың сен өзі, қызың бар ма? Бар, бар, күшті. Лақшыш, лақшыш. Көрейін. Қара, мен қатыным әдемі болады. Көрме? Дауыс бер. Қатты құрғақ жерге лақшыш, аға, қатты лақшыш. Құрғақ жерге лақшыш, құрғақ жерге. Әп-әдемі. Кімнің қызымен жүріп отырсың? Сен жабыспай жатыр ғой мына қыз. Тартпайды ана қыз. Жабыстыра алмайсың да просто. Сөйтіп бірдеңе қылмасаң, енді өздерің белгілеп. Мына Шек қарын түсір. Шек қарын түсір. Шек қарын түсір. Неғып Неғып сен? Шық мына, не істеп жүрсің? Я сап-саумын ғой. Сап-сау, дым әкеліп үлгермей қалдық қой сап-сау. Жоқ, сен не істеп жүргеніңді білесің бе? А? Не істеп жүрсің? Я, мына көршінің баласы қатын әкеліп жатыр, сон мал сойып бер деп шақырып тұр. Осы үйіме қыз алып келіп жатқан? Иә. Сенің қызыңды алып келіп жатыр. Ал, өзіңе қойған малды өзің сойып же онда өзің. Қалай? Өзің жейсің. Қалай, кім біздің қыз қалай? Осында келіп отыр мыналар дейді, маған алып келген. Сенің қызыңды алып келіп отыр осында. Да, өзім сойып тастаймын до конца. Өзім соям, өзім соям, өзім соям. Ей, енді қайда, қыз қайда? Оны өзім жейтінді білгенде аяқ тықпай соятын едім ғой жаңа. Я, енді құрсын, оны енді мынандай затты, мынандай қылып үлкен қылмай шығарсың. Сенің қызың. Құдайға шүкір, өзіміз танитын адамға кетіп жатыр. Бәрібір үйде жатқан қыз ғой, жетеуі жатыр ғой әлі. Оны не құдайдан қызғанасың ба, кімнен қызғанасың? Жібермейсің бе, ол түбі кететін қыз, не заттан ұстайсың ол? Бәрібір ұзатпаймыз оны. Әйтеуір құдайға шүкір, өзіміздің танитын ауылдың балдарына, таныс адамға шығып жатыр. Оны не паника өткізсің? Малды өзім сойып жатырмын. Бақытты болсын, қай бала алып жатқан? Бір арманым, қыздар сұлу неліктен біле алмадым. Балам, айналайын, өзім танитын бала. Айналайын, балам, бақытты бол. Батамды бердім қайнатаң ретінде. Ал енді қызымды жылатпа. Апа, сіздің қызыңыздың көз жасын мына менің мойнымда. Рахмет, рахмет қымбатты көрермен. Ойынның соңында айтатыным, жалпы негізі осы ойынға Суперкубокқа неше түрлі бір үй тапсырмалар дайындап алып келгіміз келген. Жаңа бағытта эксперимент жасап, кішкене басқа заманауи болсын, бір басқа форматта әкелгіміз келген, бір шоу жасағымыз келген басқаша. Бірақ та енді осы қалаға келген сайын осы қалада көреміз, көршінің көршімен араласпай кейбір заттары бір түсініспеушілік болып жатқандар. Астанада, Нұр-Сұлтан қаласында кейбір көршілер бір-бірімен шынымен керек танымайды бір-бірін. Ол осындай бір өмірдің бір кішкентай бір түсініспеушіліктерін осындай ауылдың бір кішкентай көрінісімен көрсеткіміз келді. Өйткені ауылдан шыққан команда болғаннан кейін ауылдың есін шығарғымыз келген, қымбатты қонақтар. Рахмет. Бәріміз қалада тұрып, қалаша ойлап, мына жеріміз қала болғанмен, мына жеріміз бәрімізге ауыл. Қалада өсер өспейді, ауылдан адам көшкенде, адамнан ауыл көшпейді. Ауылдан көшкен көшкенде, қалада өрер өспейді, ауылдан адам көшкенде, адамнан ауыл көшпейді. Ауылдан адам көшкенде, адамнан ауыл көшпейді. Соңғы рет Сағыз құрамасы. Рахмет.